Қарлығаш әулие. Ертеде жоңғарла тұтқиылдан лап қойғанда, қам қарекетсіз отырған жұрт жапа тармағай қаша жөнеледі. Бір отау көште қалып қояды. Қонтайшы әлгі үйге кіріп: «Сен неге жұртта қалдың? Әлде бізден қорқпайсың ба?» дейді. Би малдасын құрып отырған күйі: «Шаңырағыма қарлығаш ұя салып еді. Балапандары қанаттанып ұшып кеткенше көше алмаймын. Сенен де қорқамын. Бірақ Құдайдан қаттырақ қорқамын. Жау келді деп үйімді жықсам, құстың ұясын бұзамын. Өйтіп, Құдай алдында күнәһар болар жайым жоқ. Жан керек болса кеудемде, бас керек болса еңсемде. Керсең алдыңда, кездік қолыңда, білгеніңді істе. О дүниеде қарсы алып алар, Тәңірімнің көзі оң болсын» дейді. Қонтайшы сөзден тосылады. Биге бата алмай кері қайтады. Нөкерлеріне: «Мынау әулие адам екен, тимеңдер» деп жүре беріпті. Содан бастап Төле би Қарлығаш әулие атаныпты. Оның бұл ісі кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге болған екен.